Қымбатты көрермендер, жаңа ғана қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы күн. Айсұлудың айнасы Айдара. Айта кететін бір жайт бар. Патша сарайының ерте заманда патша сарайының әйелдерінің ажарына ажар қосышын ол кісілер күнделікті беттерін бояп жүргендері ешкімге таңсық емес, ол қазіргі күнде макияж деп аталады. Қымбатты көрермендерім, бүгін мен сіздерге осы макияжды тазартудың әртүрлі жолдарын сіздерге көрсетейін. Ең бастысы дұрыс тазарту жолын көрсетейін. Мен сіздердің алдарыңызда қазір мінекей әп-әдемі болып боянып отырмын. Дәйрекке немесе өзіме жеке хаттар келеді. Айсұлу ханым, сіз неге бетіңізді қатты бояп аласыз? Көзіңізді неге қара түспен бояп аласыз? Енді қыздар, мен сіздерге айтайын. Мен эфирде отырғаннан кейін сіздерге көзім көріну үшін, қасым көріну үшін, жалпы бет пішінім сіздерге дұрыс көріну үшін осылай боянып аламыз. Негізі күнделікті өмірде мен бұлай қатты боянбаймын. Ең бастысы крем және әртүрлі пудра деген бар, тоналка, білесіздер ғой қыздар, соның барлығын жағып аламын, болды, басқа керек ештеңесі жоқ. Кірпікті де мен қоспаймын, жабыстырмаймын, өстірмеймін, тек қана эфирге болса боянып аламын, немесе күнделікті өмірде де боянып алатын жайым бар. Енді сіздерге көрсететін бір тағы да жайт бар, қараңыздар. Сіздердің алдарыңызда Айсұлудың айнасы Айдараның жүргізушісі отыр. Мен қазір сіздерге осы макияждың тазалау әдістерін көрсетемін. Енді тағы да айта кететін бір жайт, беттегі макияжды сабынмен жумаңыздар. Себебі сабынның құрамында бір құрғататын бір дүние бар екен. Беттеріңізді қатты құрғатып тастайды, сондықтан арнайы сұйықтықтар бар, арнайы сүтті сұйықтықтар бар, соларды алып, нандай бір дөңгелек мақталар бар ғой әріде, осыған бетіп жағып, сүртуге болады. Мен қазір макияжды сүртіп көзден бастайын. Сіздер менімен бірге, егер де сіздер қазір боянып үйде отырған болсаңыздар, осындай сұйықтықты алып, осындай мақтаны алып, менімен бірге макияжды өшірсеңіздер, алып тастасаңыздар болады. Ал ендеше кеттік. Мінекей. Тікелей эфирдеміз. Айсұлудың айнасы Айдары ұлттық арнаның тікелей эфирдеміз. Енді қараңыздар. Алып тастадым. Тағы да алып атырмын. Сүртіп тастап жатырмын. 75-71-31 біздің байланыс нөміріміз. Хабарласыңыздар. Не болып жатыр? Көрекші. Кәнекен. Міне, көзімді алып тастадым. Қалай сіздерге? Ұнап қалдым ба? Еткені көп қыздар. Айсұл ханым, сіз бетіңізге әртүрлі тендерді, немесе бояуларды жаға бермеңізші. Өзіңіз табиғи сұлысыз қой деген хаттар келген кезде, әрине жанымды жадыратады. Әрине маған ұнайды. Бірақ бұл көз сіздерге көріну үшін, тағы да айта кетейін, біз оның барлығын осылай жағып сіздерге көрсетеміз. Ең басты мақсат осы макияжды дұрыс тазалау жолдарын көрсетіп жатқан жайым бар. Ана сұйықтық жетпей қалды. Мақта. Тағы да жағамыз. Тамаша. Негізі осы макияжды кетіретін дүкенде, осы сұлулық дүкендерінде әртүрлі осындай сұйықтықтар бар. Сүтті сұйықтық, әртүрлі көп деген, бірақ сіздің бетіңізге ол жағу керек. Құрғақ па? Құрғақ бетке сұраңыз. Маған құрғақ бетке керек, немесе майлы бетке керек, жай бетке керек деп. Енді қараңыздар, маңдайымдағы макияжды өшіріп жатырмын. Міне, енді осылай сүртеміз. Негізі осындай дүние үйде жоқ болса, менде андай сұйықтықтар бар бет жуатын. Оны кәдімгідей көпіргіш сияқты келеді, және сұйық ретінде. Оны кәдімгідей бетті сабын сияқты қолыма құямда бетімді жуып тастаймын. Енді қараңыздар. Мына сұйықтықпен біз бетіміздегі макияжды өшірдік. Енді бізде не қалды? Қараңыздар, менде қаншама боянып шығу үшін бетімізді қатты бояймыз негізі. Ол да дұрыс емес шығар. Мүмкін осы бүгінгі
бағдарламадан кейін, осы Айсылдың айна сайдарынан кейін мен қатты боянбай шығатын шығарым. Қалай ойлайсыздар? Қараңыздар міне. Қасымды да алып тастала тұрмын. Ал енді сіздердің алдарыңызда табиғи түрдегі бетім. Енді біз көшейік. Бет күтіміне көшейік. Көп қыздар бетімізді қалай күтеміз, қалай жағамыз, кремді қалай жағу керек. Мен сіздерге айтайын қыздар, бет дегеніміз маңдайымыздан мына иыққа дейін бет болып саналады. Мына жерден, мына жерге дейін ол біздің бетіміз. Сіздер кремді бетке ғана жақсаңыздар, ол дұрыс емес. Кремді бетке, мойынға, мына жерге, барлық жерге жағу керек. Сонда сіздің бетіңіз бен мойыңыз теп-тегіс болып, бірдей қалыпта болады. Енді қараңыздар, макияжды алып тастадық. Бетімізге не жағамыз? Бетімізге біз сыворотка дейміз, сіздерге түсінікті болсын, тағы да айтайын. Сыворотка дегеніміз ол сары су. Бар, олар бар, әр дүкендерде бар. Сол сары суды мен қазір қолыма құйып, бетіме жағам. Міндетті түрде сары суды неке былай жағамыз. Маңдайдан бастаймыз. Ол әрине массаж сияқты, бетіңіз демалып қалады. Және көздің айналасына міндетті түрде былай тартып жағуларыңыз керек. Сонда бетіңіз демалып жақсы болып қалады. Бетіңізге жақтық па, сосын ол бетті шымшимыз. Өйткені өзім массажға барып тұрам, бетке арналған массажға. Маған өте көмектеседі. Енді ол сары суды, тағы айта кетейін, сары су дегеніміз сыворотка. Оны мойынға да жағу керек. Мойынға жаққан кезде алақаныңызға салып, қолыңызды қыздырасыз. Сол кезде қолыңызда сіздің тазарады. Және кәдімгідей ол сыворотка ғой енді сары су. Қолыңыз нәрленіп, тап-таза болып қалады. Міне, былай жағасыздар, мойынға жаққан кезде. Бұл жағып жатқан сыворотка, сары су. Ал бүкіл жерге жағып болғаннан кейін, біз көздің айналасына, арнайы кремдер бар, жақпамайлар. Соны бетіп алып, көздің айналасына міндетті түрде жағыларымыз керек. Қалай жағамыз? Мінеке былай жағамыз. Былай. Және массаж жолдарымен. Көздің айналасына осындай кремді жақтық. Ол бөлек. Тағы айта кетейін. Бетті жуып тастағаннан кейін біз бетімізге сары суды жақтық. Және көз айналасына арнайы кремді жақтық. Ол болған жоқ. Енді крем келді. Мінеке кремді жағамыз. Тағы да бетіп әдемілеп жағамыз. Былай. Мойынға. Міндетті түрде мойынды ұмытпаңыздар. Ол да беттің бір бөлігі болып саналады. Кәдімгідей құстың мойындары сияқты әппәдемі. Аққудың аппақ. Елестетіңіздер көз алдарыңызға. Сіздердің мойындарыңыз ол аққудың ұзын мойны секілді болып тұрсын десеңіз, мойныңызға да кремді жағып алыңыз. Енді қараңыздар, тамаша. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Астана қаласынан хабарласып тұрып едім. Иә. Менің атым Әсел. Сіздерден сұрайын дегенім, бетім алдын ала әжімнен қалай қорғануға болады? Сіз жасыңыз нешеде? Жасым 23-те. 23-те. Бетіңізде әжім бар, иә? Әжім жоқ, алдын ала. Алдын ала ма? Өте орынды сұрақ. Жақсы. Әсел, иә? Ендеше ол сұрақтың жауабын мен жарнамадан кейін айтам. Арна әрқашан қосыл болсын. Қымбатты көрермендер, бағдарламаның басында мен макияжбен шыққан болатынмын. Мен бүгін Айсылудың айна сайдарының тақырыбы осы макияжды дұрыс тазалау жолдары тұғын. Сондықтан бетіңдегі бояудың барлығын сіздер үшін алып тастап, жақсылап жаңа көрсеткен болатынмын. Арнайы сұйықтыққа, мынандай мақтаға сұйықтықты құйып, беттегі барлық бояулардың барлығын алып тастайсыз. Және бетіңізге арналған
сыворотка дейміз, сары су, сол сары суды бетіңізге жағасыз. Одан кейін көздің айналасына кремді жағасыз. Содан кейін барып кремді жағасыз. Бет дегеніміз тағы айта кетейін. Надан бастап, нәжіге дейін ол бет. Ұмытпаңыздыр. Мойын ол бет топ саналады. Сондықтан барлық жерге жағу керек. Енді осы алдында хабарласқан көрімен сұрағым мынандай болатын. Әжімнің алдын алу жолдары деп. Осыны дұрыстап сізге түсіндірейін. Мен мысалы 20 жасқа келгенде сұлулық дүкендеріне барып, маған орысша айтқанда антивозрастной кремдер дейді ғой, үлкен кісілердің беттерін тартатын немесе былай айтайын, кәрілікке қарсы кремдер бар ма деп сұраймын. Сіздің жасыңыз нешеде деп сұрайды. Менің жасым, қайтесіз маған кремді беріңіз деймін да, ол кремдерді аламын. Арнай, сол 20 жасымнан әжімге қарсы кремдерді, кәрілікке қарсы кремдерді 20 жасымнан қолданып жүрген жайым бар, қымбатты қыз келіншектер. Беттеріңізге әжім тез түспес үшін оның алдын алу керек екен. Алдын ала жасаған кезде, енді мақтанбай қояйын, мүмкін бетімде әжім бар шығар, бірақ өзіме жоқ сияқты. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Айсұлу ханым, мен Астана қаласынан тұрмын. Қуаныштымыз. Сіз өте сұлусыз және макияжсыз. Рахмет. Мен дегенім, осы сыворотка бізге не береді, қандай әсер береді? Мысалы, кремді біз ұрғандырамыз. Сыворотка не береді сізге? Және қандай кремдер жақсы? Рахмет. Жақсы. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Сыворотка дегеніміз, енді айта кетейін, ол сары су. Сары су дегеніміз кәдімгі беттегі қаймақтың сыртындағы сары су деген сол емес пе кәдімгі? Енді іртік, ол іртік сияқты. Оны арнайы кремнің алдына жағу керек. Неге? Өйткені крем бетіңізге дұрыс септігін тигізу үшін, дұрыс жұмыс жасау үшін осы сыворотка өте ықпалын тигізеді екен. Сыворотка мен крем қосылған кезде бетке осы нәр беретін осы сыворотка екен. Осыны ұмытпаңыздар. Міндетті түрде кремсіз кремді жаққан кезде міндетті түрде сыворотканы ұмытпаңыздар. Беттеріңізді күтіңіздер, әдемі болыңыздар. Келесі бағдарламаларда әртүрлі тағы да құпиялармен бөлісетін боламын. Келесі кезек, Құралай ханым, өзіңізде.